Сәлеметсіздер ме? 6-шы сынып оқушылары, бүгінгі видеода Эксель оқулығының students бүгін түсіндіріп беретін боламын, яғни 55-56 беттерді түсіндіріп беремін. Видеоны көріп бастамас бұрын міндетті түрде каналға тіркеліп аламыз. Ендеше сабақты бастаймыз. Өткен сабақта 2-ші тапсырманың А тапсырмасын орындаған болатынбыз. Енді бүгін Б тапсырмасына назар аударамыз. B тапсырмасы What is the author's opinion? Автордың ойы не дейді? Find evidence in the text. Текстен тап дейді. The author thinks there are natural remedies in our homes that we can use for simple ailments. Жасақ болады. Жақшыдағыны just look around your home. There are all sorts of things that can make you feel a lot better. Natural and tasty honey. Келесі C тапсырмасы бар екен. C тапсырмасында which remedies did you know about? Which do you think are strange? Tell your partner дейді. Бұл жерде жауап береміз. I knew about honey and hot water for a sore throat. Яғни бал мен ыстық су ол адамға көмектеседі. Me too. I think it's strange that chocolate can stop a cow. Осылай жазамыз. Келесі 3-ші тапсырма exercise 3 fill in lemon, nasty, sore, cow, stomach, and good. Осы сөздерді мына бос орындарға жазуымыз керек. Бірінші, яғни бұл жерде cow сироп болады. Екіншісінде lemon juice, үшіншісінде stomach ache болады, төртіншісінде sore throat болады, бесіншісінде taste good болады, алтыншысында nasty cow болады. Яғни мұна сөйлемдерді жазып шығамыз. Келесі 4-ші тапсырма exercise 4 create a digital presentation summarizing the text дейді. Текстке қарап бұл жерде презентация жасасаңдар болады дейді. Бұл жерде жазатын тапсырма жоқ оқушылар. Келесі 5-ші тапсырма exercise 5 complete the sentences with balanced exercise stay sugary junk take lose. Осы етістіктер арқылы біз ноутты толтыруымыз керек. Біріншісінде try to exercise every day for at least. Яғни күнде жаттығу жасауға тырыс дейді. Have a balanced diet. Диета ұстауға тырыс дейді. Eating healthy. Яғни пайдалырақ тамақтан дейді. Can make you feel better and you may also lose weight. Келесі 4-ші take short breaks when you feel tired or stressed. Шаршағанда немесе стресс болған кезде кішкене демалуға тырыс дейді. Енді келесі don't жасама дейді. Drink sugary тәтті ішпе. Sugar drinks. Келесі 6-ші stay up late at night. Кешке ерте жатуға тырыс дейді. Eat too much junk food. Яғни junk food дегеніміз бұл бізде пайдасыз тағамдар, соны азайтуға тырыс дейді. Келесі 6-ші тапсырма exercise 6 complete text messages. Текст хаттарын толықтыр дейді. Use hot, sour, get rid, drink, help, cold, better. Осы сөздер арқылы бос орындарды толықтыр дейді. Ендеше бірінші sorry that you've got a cold. Why not have cup of hot tea with lemon? It'll help you get rid of it. Still got a sore throat, you poor thing. Honey can help. Add a teaspoonful and to a glass of hot water and drink slowly. You will feel better right away дейді. Яғни осы сөздерді мұнда жазып шығамыз оқушылар. Келесі 7-ші жаттығу exercise 7 what's wrong with Sam? Сэмге не болды дейді. What does Anne advise him to do? Anne қандай кеңес берді оған жасауға дейді. Listen and read to find out. Бұл жерде оқушылар 7-ші тапсырмада текстті мұқият оқимыз және де тыңдаймыз. Sam has a headache. Anne advises him to drink some lemon juice with warm water. Яғни лимон мен жылы су ішуге кеңес беріпті. Анна Сэмге. Енді оқимыз. Hi Sam дейді. Сәлем Сэм дейді. Are you okay? Сен жақсысың ба дейді. Hello Anne. Сәлем Anne. I don't feel very well. Мен өзімді нашар сезініп тұрмын дейді. What's wrong? Не болып қалды дейді. I have a terrible headache. Қатты тамағым ауырып тұр дейді. Poor you. Why don't you drink some lemon juice with warm water дейді. Яғни
жазып аламыз A тапсырмасына. B тапсырмасында in pairs жұптық тапсырма use the ideas below to act out a similar dialogue to the one in exercise 7A. Жетінші A тапсырмасына қараймыз және де кішігірім диалог құрастырады екенбіз. Оқушыларымна диалогты жазып аламыз. Мен қатты көп сөйлегеннен кішкене тамағым ауырып тұр. Сол себепті бұл диалогты оқымай қояйын. Келесі 8-ші тапсырма exercise 8. Exercise 8 бұл жерде біз 8-ші тапсырмада Your English speaking friend has sent you a text message saying that he is or she is got a stomach. Яғни бұл жерде де біз кішігірім диалог құрастырамыз. Бұл жерде хат жазамыз досымызға. Бірінші жетіні жазып аламыз, жетіншін бейді. Одан кейін 8-ші тапсырма міне тұр. Hi Dilnaz, I'm sorry to hear that you've a stomach ache. Why don't you try drinking some ginger tea? Can I come and visit you at your house? Деп сұрайды. Келесі бізде 56-ші бет, бірінші жаттығу, exercise 1, бұл жерде have to and don't have to дейді. Осы ереже бойынша тапсырма орындайтын боламыз. Бірінші жаттығу, read the table and the rules. Яғни таблицаны оқы және де ережелерді оқы дейді. Бұл жерде, яғни бірінші say the examples in your language. Мысалдарды өз тілінде айтып көр дейді. Affirmative дегеніміз болымды, negative болымсыз сөйлем. Енді I have to go дейді. She has to go. Яғни осыларды оқимыз. We use have or has to express obligation. I have to take my medicine. The doctor told me. We use don't or doesn't have to express lack of obligation. You don't have to go to the gym to exercise. Бірде жазатын тапсырма жоқ. Екінші тапсырма, екінші жаттығу exercise 2 put the verbs in brackets into the correct form. Яғни жақшадағы сөзді ашып, сөйлемді құрап жазуымыз керек. Бірінші сөйлем My brother has to take his medicine after dinner. Екінші I don't have to meet my friend at the gym. He is sick at home дейді. Яғни осы сөздерді мына жерге жазып шығамыз оқушылар. Мына жерде бірінші емес, екінші болады, мынау үшінші болады. Нумерациядан шатасып кетіппін. Мына жерде төртінші, мына жерде бесінші болады. Осылай жазып шығамыз оқушылар. Келесі үшінші жаттығу. Exercise 3. Read the table. How do we form the interrogative or of have to? Have to құрылымының сұралу сөйлемі қалай болады дейді. Яғни осы таблицаны оқып шық дейді. We use do, you, we use, they have to, and does дейді. Келесі төртінші тапсырмада exercise 4 ask and answer дейді. Сұра және жауап бер дейді. Use a prompt. Яғни мына сөздерді қолдансақ болады. Must or mustn't дейді. Яғни төртінші тапсырмада сұраймыз. Do you have to tidy your room дейді. Yes, I do or no, I don't. Яғни осылай сөйлем құраймыз оқушылар. Келесі бесінші тапсырма. Exercise 5. Read the table, complete the rules, use must or mustn't. Are there similar structures in your language дейді. Яғни бесінші тапсырмада біз мына таблицада қалып кеткен сөздерді толықтыруымыз керек. Бірінші affirmative and negative. I, you, he, she, must. I, you, he, she, mustn't. We use must to express obligation. It's your duty. We use mustn't to express prohibition. It's against the rules. Яғни осы сөздерді жазып шығамыз. Келесі алтыншы жаттығу. Exercise 6. Complete with must or mustn't. Яғни сөйлемдерді must немесе mustn't пен толықтыруымыз керек. Must дегеніміз бұл міндеттілік, мен істеуге міндеттімін, немесе ол істеуге міндетті деген сияқты. Ал mustn't деген соған қарама қарсы болым сөздері міндетті емеспін дейді. If you want to be healthy, you mustn't eat junk food. Егер сен бұл жерде мына сөздерді шатаспай жазып аламыз оқушылар. Келесі екінші сөйлем you mustn't drink lots of sugary drink.
сен ішпеуің керек дейді, иә, яғни sugar дегеніміз бұл қанты көп тәтті сусындарды, иә. Үшінші, you must exercise regularly. Сен тұрақты жаттығу жасап тұруың керек дейді, иә. You must eat a variety of healthy food. Сен дұрыс тамақтануың керек дейді, иә. Бесінші, you must sleep 8 hours every night. Әр түні 8 сағат ұйықтауың керек дейді. Осыларды жазып аламыз. Келесі 7-ші жаттығу. Exercise 7. Бұл жерде choose a correct item дейді. Яғни дұрыс жауапты белгілейміз бұл жерде. You have to eat a healthy breakfast every morning. You must be careful with what you eat. We have to exercise every day for at least 30 minutes. You must go to the doctor when you have a cold. Яғни осы жауаптарды жазып аламыз. Осымен оқушылар, бүгінгі біздің сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.